Саламатсыздар ма? 8-ші дәрісіміздің тақырыбы – роботтарды бағдарламалау. Бүгінгі дәрісте қарастырылатын негізгі сұрақтар. 1-ші – Arduino негізгі тақшасының құрылымы. 2-ші – Arduino IDE өңдеу ортасы. 3-ші – бағдарлама құрылымы. 4-ші – Arduino программалау тілі. Қазіргі кезде Arduino жинағы кең таралған жинақ болып табылады, яғни шағын жобаларды құрастыруда кеңінен қолданылады. Arduino микроконтроллерлі жинақтары өзінің қол жетімділігі мен арзандылығының арқасында индустриалды мемлекеттердің студенттік жастары арасында әлеуметтік желілердегі ғылыми-технологиялық шығармашылыққа бағытталған өте танымал және көп кездесетін сұраныстың бірі болып табылады. Arduino жинағының негізгі тақшасының құрамын келесі түрде, мына суретте көрсетілгендей, бөліктерден тұрады. Құрамын осындай түрде көрсетуге болады, яғни бұл жерде ең басты элемент ортада орналасқан микроконтроллер. Одан кейін шығару порттары бар, аналогтық ену порттары және цифрлық енгізу-шығару порттары бар. Светодиодтар, батырма арнайы, USB интерфейсінің микросхемасы, USB разъемы, ICSP разъемы, светодиодтың қоректендірілуі, қоректендіру бөлімі, осындай негізгі элементтерден тұрады. Бұл микроконтроллермен жұмыс жасау үшін, Arduino микроконтроллермен жұмыс жасау үшін компьютерге өзі аттас Arduino IDE программалы ортасын орнату қажет болады. Arduino IDE программалы ортасында дайын программа кодтары бар. Оларды файл примеры менюінен ашып қарауымызға болады. Программа компьютерге орнатылғаннан кейін жұмыс стиліндегі сілтеме арқылы немесе бас менюден іске қосамыз. Arduino IDE ортасын іске қосқанда бізге осы суретте көрсетілгендей негізгі терезе ашылады. Бұл жерде жалпы Arduino IDE ортасындағы программаның құрылымына тоқталатын болсақ, ол негізгі екі бөліктен тұрады: void setup және void loop деп аталатын екі негізгі функциядан тұрады. Setup функциясы дайындау дегенді, ал loop функциясы орындау дегенді білдіреді. Яғни, setup функциясының құрамында бір рет орындалатын операторлар, мысалы, шығу портын анықтау деген сияқты тағы басқа әрекеттер, ал loop функциясының құрамында бірнеше рет қайталанатын операторлар, мысалы, светодиодтың жанып сөнуін, тағы сол сияқты әрекеттер орналасады. Жалпы программада Arduino-ның құрамына кіретін бұл екі дайын функциядан басқа да функциялар қолданылады. Arduino құрылғысының программалы ортасы C, C++ тілдеріне негізделген. Шетелдік әдебиеттерде Arduino программалы тілінің негізі wiring тіліне негізделген деп айтады. Бірақ негізінен бұлай программаның құрылымын қарайтын болсақ, ол C, C++ тілдерінің барлық программалау операторларын, барлық жазылу синтаксисін қолдайды. Және сонымен қатар AVR LibC кітапханасымен біріктіріліп, оның кез келген функцияларын қолдануға мүмкіндік береді. Қазіргі кезде жалпы микроконтроллерлерде программалау үшін Arduino программалаудың ең ыңғайлы тәсілі болып табылады. Жалпы Arduino программалау тілін 4 бөлімге бөліп қарастыруға болады. Олар операторлар, мәліметтер, функциялар және кітапханалар. Операторларға тоқталатын болсақ, операторлардың өзі бірнеше топтарға жіктеледі. Бірінші ол бізде басқарушы операторлар, яғни
if, if else, for, switch case, while, do while, break, continue, return, go to. Яғни бұл операторлардың барлығы басқарушы операторлар деп аталады. Басқарушы операторлардың қызметтері туралы толығымен біз келесі дәрісімізде тоқталып өтетін боламыз. Одан кейінгі операторлар ол бізде арифметикалық операторлар. Яғни меншіктеу операторы, сонымен қатар математикалық төрт амал, қосу, азайту, көбейту, бөлу амалдары және қалдықпен бөлу. Осылар бізде арифметикалық операторлар тобына жатады. Одан кейін қолданылатын операторлар салыстыру операторлары. Тең, тең емес, кіші, үлкен, кіші немесе тең, үлкен немесе тең. Олар салыстыру операторлары болып табылады. Одан кейінгі операторлар логикалық операторлар. Логикалық оператордың үш түрі бар: және, немесе, терістеу. Олар келесі түрде осы көріп отырғандарыңыздай белгілер арқылы белгіленіп жазылады. Көрсеткіштер. Көрсеткіш жылша белгісі арқылы бейнеленеді және сілтеме осындай міне көріп отырғандарыңыздай арнайы символ арқылы бейнеленеді. Одан кейінгі операторлар тобы ол биттік операторлар. Биттік операторларда да биттік және, биттік немесе, биттік терістеу, биттік солға жылжу және биттік оңға жылжу деп бөлеміз. Олардың әрқайсысы осы жанында көрсетілген арнайы символдар арқылы бейнеленеді. Құрама операторлар. Құрама операторлар деп отырғанымыз, бұған жатады инкремент, яғни плюс-плюс мәнін бірге арттыру дегенді білдіреді. Декремент, минус-минус мәнді бірге кеміту дегенді. Плюс-тең таңбасы құрама қосуды білдіреді. Минус-тең құрама азайтуды білдіреді. Көбейту мен теңдік белгісі құрама көбейтуді білдіреді. Және бөлу мен теңдік белгісі құрама бөлу деген мағынаны білдіреді. Бұл бізде айтылып отырған операторлар тобы болатын. Келесі Arduino-дағы келесі бөлім ол бізде мәліметтер бөлімі. Мәліметтерге ең бірінші тұрақтылар. Тұрақтыларды қарастыратын болсақ, Arduino-да осындай тұрақты түрлері қолданылады. Яғни high, low, input, output, true, false, бүтін тұрақтылар, жылжымалы үтірлі тұрақтылар. Мәліметтер типтеріне тоқталатын болсақ, Arduino программалау тілінде төменде көрсетілген осы барлық типтер қолданылады. Жалпы біздер программалау тілін өткендіктен, типтер жүйесі көптеген программалау тілдерінде ұқсас болып келеді. Айырмашылықтары тек кейбір типтердің жазылуында ғана болуы мүмкін. Бұл жердегі барлық типтер қарап отырсақ, C тіліндегі типтер жүйесімен бірдей. Яғни boolean, логикалық тип, char, символдық тип, byte, int, unsigned int, бұлар бүтін типтер, word, long, unsigned long. Яғни бүтін типтердің өзі диапазонына байланысты әртүрлі топтарға бөлінеді. Яғни, мысалы, қысқа бүтін сан, ұзын бүтін сан деген сияқты. Яғни, бұл айтылғандардың барлығы бүтін типтер болғанмен, олардың бір-бірінен ерекшелігі диапазонында. Одан кейін нақты типтер, немесе жылжымалы үтірлі типтер деп айтуға, float және double типтер бар. String символдар массиві, string класс объектісі массив типтер бар және void типі бар. Кез келген типтерді бір түрден екінші түрге түрлендіруге болады программалау барысында. Мысалға char жақшаның ішінде мән жазатын болсақ,
Жақшаның ішіндегі мәнді символдық типке түрлендіреді. Дәл сол сияқты байт, инт, лонг және флот типтеріне осындай түрде типтерді түрлендіруге болады. Жалпы енді программалау ортасындағы негізгі операторлардың қызметіне біз келесі дәрісімізде толық тоқталатын боламыз. Сонымен қатар функциялар және кітапханалар туралы да осыдан кейінгі келесі дәрістерімізде айтатын боламыз. Бүгінгі дәріс бойынша қосымша материалдарды осы көрсетілген әдебиеттерден қарап алсаңыздар болады. Назарларыңызға рахмет.